Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Марлен Айдарханұлы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 534 жағдай тіркелді. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Өсім 2,9% құрайды. Өңірлер бойынша Нұр-Сұлтан қаласы, Қарағанды, Атырау облыстары көш бастап тұр. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 19 мыңға жуық. Бұл дерттен 11 мыңнан аса науқас сауығып шықса, 134 адам көз жұмды. Талдықорғанда санитарлық талаптарды сақтамаған нысандар әлі де бар. Карантин жағдайына қарамастан кәсібін жүргізіп жатқан мекеме өкілдеріне ескерту жасалды. Олғылықтар қалалық бас санитар жүргізген рейд барысында анықталды. Работы проводятся, отсюда этот тамак выносится, пожалуйста, и выносится в зал. Возмущение людей, я не понимаю, пусть они посмотрят на кухню, курсин, кандай, тамак, в каких условиях они готовят. Мы нам шанг, бер, скрупжатор нажим. Здесь стройматериалы также, пожалуйста, стройматериалы здесь. Санитарлық талап мүлде сақталмаған алғашқы нысан мына дәмхана Жансүгіров көшесінің бойында орналасқан. Сес мамандары кіріп барғанданақ бірден ішкі тәртіптің жоқтығын көрді. Қызмет көрсетіп жүрген аспаздардың қолында қолғабы да байқалмады. Перчатка киіме қой уже, перчатка жоқ қой сенде. А? Енді қазған киіп отырсың. Мұрын жабу керек, былай жабу керек. Ал бұл мекемеде жағдай басқаша. Қауіпсіздік заттары бар болғанмен дұрыс орнатылмаған, дұрыс қолданылмаған. Қаланың бас санитары кірген бұл олқылықты түзеді. Мынау бар ғой антисептиктер. Мынау дұрыс жазған жоқ сырынан. Мынау средство не для дезинфекции. Обработка антисептик для рук жазу керек мына жерде. И мынаны былай, мына жерде көрінбейді ғой. Ана жаққа іліп бір жерге не салу керек мына жерде, чтобы көрінетін жерге. Керек ма? Қорқордың қызығына батып отырған бұл жастар, бірақ дәл қазіргі жағдайда қауіпті екесе екенін білмейді. Мекеме әкімшілігі де бұл қызметке уақытша тыйым салынғандығын білмейміз деп ақталды. Сес мамандары ескерту жасап, бірден нысанның жұмысын тоқтатуға пәрмен берді. Не үшін, мына жерде кальян арқылы, мына жерде трубка арқылы, знаете, қанша бактерия кіреді? Білесіздер ма, вирустар қанша кіретін? Жігіттер, знаете? Сендер клиентсіңдер ма? Клиентсіңдер ғой енді. Посетители, да? А что он говорит, что этот? Никого администратор, чакаешь, что администратор? Позовите, а? Пожалуйста, он. Не зря сигналы поступают. Ну, пожалуйста. Воняет же. Если шарбулятор, понимаешь? Ну, пожалуйста, а что, почему шиндага отпасться? Мне на это думаю, что колен, да, есть шарбулятор. Четыр. Колено вообще запрещено уже сейчас. Категорически решается вопрос вообще запрещением. Колено. Надо оформлять, давайте. Тоуз. Объекты сегодня бойынша нәтижесі хатамалар ертен хатамалар толтырылады. Содан кейін ары қарай сотқа материалды қолданады. Мейрамханалар, асханалар 11-ге сағат 20-11-ге дейін түнгі істеу керек. Но біз бір мейрамханада тексерген кезде уже 11-ден кейін уже істеп жатыр. 05-те уже істеп. Ол да анықталған кемшілік. Содан кейін ертең хаттама толтырылады, содан кейін ары қарай сотқа материалды беріледі. Үш айға дейін тоқталуы мүмкін. Сот шешімі бойынша. Жалпы рейд барысында анықталған мекемелер қызметі уақытша тоқтады. 9 нысанды тексеріп, талапты бұзған екеуіне хаттама толтырылды. Елдана Серікбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Елімізде ұбыты басталғалы 3 күн болды. Осы аралықта білім бәйгесінде 50-ге жуық жетісулық түлек сүрінген. Барлығы да тестілеу талабын бұзып, тыйым салған заттарды алып кіруге талпынғандар. Бұл туралы Жетісу медиа алаңда өткен брифингте өңірдің бас мұғалімі мәлімдеді. Майгүл Омарова ақпаратынша, бұл жолғы сынақ қатаңдатылған. ұбыты өткізу пункттері ұялы байланыс сигналын тұншықтырғыш, метал іздегіш құрылғылар және де бейне камералармен жабдықталған. Әрбір қатысушы медициналық нормаларға сәйкес дезинфекциялаудың 5 кезеңінен өтіп жатыр. Бүгінге дейін жалпы 4000-ға жуық түлек білім сынағынан өткен. 16 тестілеу пункті жұмыс жасайды. Алдын ала барлық дайындық шаралары жүргізілді санитарлық нормаға сәйкес. Осы 3 күн өткен тестілеу қорытындылары бейне жазбалар арқылы қайтадан зерделенеді. Оның қалай өтіп жатқандығы, түлектердің қалай тапсырып жатқандығы түгел қаралып, кейбір жаңағы директор орын алып жатса, ол жерден де біз мысалы түлектердің осы тестілеуден шығарылу мүмкіндіктері бар.
Шартарапты шолып өтейік. Бүгінде әлемде 9 миллион 400 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 480 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллионнан аса науқасты айқындырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Барселонадағы опера театры өнерпаздары өсімдіктердің алдында концерт қойды. Бұл атаулы театрдың карантиннен кейінгі алғашқы кеші. Партер мен амфитеатрдағы 2000-нан аса орынның барлығына үй өсімдіктері орналастырылды. Ал артистер Джакомо Пучинидің хризантемалар серенадасын орындады. Концерттен кейін көрермен гүлдердің барлығы медицина қызметкерлеріне сыйға тартылды. Өнерпаздар індетпен күресіп жатқан ақ халаттыларға өз алғысын осылай білдірді. Үндістан Қытай тауарларына байкот жариялады. Дели саудагерлері Қытай мен шекарада болған қақтығысқа наразылықтарын осылай білдірді. Олар жауынгерлеріне жауыздық танытқандарға ашулы. Елдегі кәсіпқой бірлестік өкілдері аспан асты елінің тауарларын өрттеп жіберді. Шерушілер биліктен бұл елден әкелінетін барлық тауарға байкот жариялап, осы елдің мемлекеттік компаниялармен жасалған келісімшарттарды жоюға шақырады. Мұндағылар хан елінен әкелінетін өнімдер көлемін енді бірден 13,5 миллиард долларға дейін қысқартпақ ниетте. Луфтганза Германиядағы 30 жетекші компания тізімінен шығарылды. Бұл әуе компаниясы соңғы 30 жылда үнемі елдегі үздіктер қатарында болған. Енді Еуропаның ең ірі әуе тасымалдаушысы орта компаниялар санатына ауыстырылды. Оның дағдарысқа ұшырауына пандемия себеп. Мыңдаған рейсі ұшпай, миллиардтаған еуро шығынға батты. Тек билеттер үшін компания 1 миллиард 800 миллион еуро берешек. Осыдан бірнеше апта бұрын акционерлері тіпті компанияны банк рот деп жариялауға дайын болған. Ақырында қызметкерлерін қысқартуды шешті. Енді 26 мың адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Сондай ақ компания 100 ұшағын сатуға ниетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Жетісу волейбол командасы Қазақстан чемпионатына дайындықты бастады. Спортзалдар жабық болғандықтан атлеттер далада жаттығып жатыр. Басты мақсат өткен маусымдағыдай үздіктер тізімінен көрініп, биылғы Қазақстан кубогына ие болу. Өткен жыл жетісулық волейболшылар үшін өте сәтті болды. Жетісу волейбол клубы 28-ші Қазақстан чемпионатында қарсыласарынан ұпай санымен алға шығып, бірінші орынды еленсе, жетісу екі үздіктер қатарынан көрінді. Сондай-ақ өңірдің жағажай волейболшылары елдің жеті дүркін чемпион атанды. Биылғы жоспар ешкінге есе жібермей жеңіс тұғырынан көріну. Алда Қазақстан және Азия чемпионаты. Негізгі құрам шілдеде жаттығуын бастайды. Әзірге қосалқы және жағажай волейболшылары қызу дайындық үстінде. В нашей Алматинской области, что отрадно. Жағажай волейбол алаңы Талғарда, Іле ауданында, Қапшағай және Талғарғанда бар. Бұл біз үшін өте қуанарлық дүние. Алдағы айларда облыс чемпионатын өткізбекпіз. Классикалық және жағажай волейболында айтарлықтай айырмашылық бар. Бірақ көбісі жағажай волейболынан классикалық волейболға ауысып жатады. Немесе керісінше. Жетісу 2 волейбол клубының қыздары 23-ке дейінгі жастар арасында алғаш рет өткен жылы ел чемпионатында чемпион атанды. Енді фарм-клубтар арасында Қазақстан кубогіне дайындық басталды. 42 айының аяғында өтеді деп жоспарланған екен. Карантин кезінде де жаттығуларын тоқтатпаған топ мүшелері чемпион атану үшін барымызды саламыз дейді. Қазір мен доппен бастадық. Бұл екінші цикл болып отыр. Бұның бәрі дайындық біздің бастапқы этап Қазақстан Республикасының кубогына. Волейболдан әйелдер арасындағы командалар соған жиындықтар болып жатыр. Бүкіл план келесі сезонға ол қыздар дайын болу керек, командамыз дайын болу керек. Волейболшылардың алғашқы оқу-жаттығу жиыны Алматыда өтеді деп жоспарланған. Жарыстардың нақты қай күндері болатыны белгісіз. Десе де алдағы додаға жетісулықтар дайындығымызды тоқтатпаймыз деп отыр. Рахат Рахымжанов, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпараттар осымен тәмәм. Біз өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышамыз.